деген сияқты әңгіме. Иә, шынымен де біреуді қинап ғашық қылдыра алмайсың. Біреуді кәдімгі ұрсаң да ғашық екенін жасырта алмайсың. Өте қызық жағдай. Қазыбектің бойынан екеуін де көрген сияқтымын мен осы жоба барысында. Бірақ енді бәрі жақсылықпен аяқталсын деп шешемін. Өйткені жамандықпен аяқталса, біз кінәлі боламыз. Жақсылықпен аяқталса, онда басқа адамдардың арқасы болады қалайда. Жарайды, жалғастыра берейік. Біз тағы да бір қапшағайда Мединамен бір жүрген жұппен жалғастырғымыз келіп жатыр. Ақерке, келе ғой. Қалайсың? Жақсы. Қапшағайда жүрміз. Иә, жақсы. Иә, микрофоныңды жауып тастап, дыбысыңа кедергі болуы мүмкін. Иә, рахмет. Қапшағайда жүрсіңдер. Иә. Ерекше контент сұрып, кездесулер ұйымдастыр. Иә, жақсы. Демек, таныстық барысында бәрі жақсы. Жақсы. Жаңа қырларынан бір-бірлеріңді ашып жатсыңдар. Иә. Арат істеп алдыңыз. Ақерке үй алып тұр. Жарайды, қазір Данияр ортаға шыққаннан кейін жаңағы косметологиялық жаңашылдықтарға қалай қарайды екен оны сұраймыз. Келіңіз, Данияр. Данияр, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, бәрі. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Жақсы. Қапшағай қалай екен? Күшті. Су жылы ма? Жоқ. Иә, естіп жатырмыз мына жерде. Ерекше бір демалыс күндері өтіпті. Үшім жылып жатыр енді бұл әңгімелерді естіп. Өздеріңізге ұнады ма? Қалай болды? Кішкене баяндап берсеңіз. Маған ұнады. Иә, біз енді алдын ала ұзақ уақыт бойы жоспарладық қой. Наконец-то барып бірге уақыт өткізіп қайттық. Жалпы осы Қапшағайға бару осы 2-3 аптаның ішінде жоспарланған бір бара алмай қойған бір кәдімгі кездесу болды ғой, иә. Бір барамыз деп ренжісіп, бір бармай әрең дегенде жиналып. Нәтижесі қалай болды сол? Күтуге лайық па екен? Иә. Күтуге тұрарлықтай ма екен? Иә, ұнады маған. Ұнады? Жалпы кімнің идеясы болды? Кім апарам деп шешті? Өзіңіз бе? Қалай? Ол жақта негізі свидание сияқты шақырғам. Ол жақта онда тек қана демалу ғана емес, свидание ретінде, сөйлесу ретінде кішкене. Соңғы кезде кішкене енді ұрсыптық қой, ұрсып нетіп. Соңғы кездер болғанда кәдімгі таныстық басталғалы бері ұрысып келе жатсыздар ғой, әйтеуір ұрысып келе жатсыздар, ұрысып келе жатсыздар. Қашан бір әдемі әңгіме болады деп ойлап жүрген едік. Дұрыс, негізі мен Даниярға айтқам, иә, жеке Ақеркені шақырып. Студия ортасында Данияр мен Ақерке отыр, көптен бері жоспарлап іске асырамай жүрген Қапшағайға барып келіпті әйтеуір демалысқа. Иә, қалай өтті, баяндай беріңіздер. Бардық, негізі сол күні жаңбыр жауып кеткен болатын ғой, сол кезде мен жазамын, отырым. Таңертең өзім бара алмайтын сияқтымыз ғой бұл жолды. Жоқ, бәрібір барамыз деп 10-11-лерде келіп алып кетті. Жолдан Мединаны Рамазанда алып бәріміз бардық. Кішкене жұмыс жасады, біз өзіміз видео түсіріп, күліп, ойнап күттік. Қастарыңа мысалы Мединаны, жарайды, Рамазанда түсінікті, видео түсіретін бір адам керек, иә. Мединаны алу, жалпы Даниярмен бір ортақ әңгіме таба алмай қаламыз ба деген қорқыныш болды ма? Жоқ, әлде не үшін мысалы Мединаның басты рөлі қандай? Жоқ, Мединаны оның алдында бір әңгіме болған кезде барғысы келгенін білетінмін. Сол кезде Мединадан өзім сұрадым, менімен барып қайт деп. Сол не үшін сұрадым, мақсаты қандай Мединаның? Сенің жоспарыңдағы Мединаның рөлі қандай болды? Енді Медина құрбым болған соң жүрген ұнайды, мен сөйлесем, контент түсірдік, иә. Түсінікті, Қазыбек. Иә, мен де өзім любопытный адаммын ғой. Кәдімгідей бір сұрақ болып тұр да, кімге, Ақеркеге. Ақерке, сенің өзі былай қас көз жасатуға өзіңнің көзқарасың оң, иә, негізі? Әрине. Ерін жасатуға, иә. Сенің көзқарасың, Данияр, тоже оң ба? Иә. Оң, иә. Мысалы мен білмеймін ше. Көз десе көзің, мұрын десе мұрының, ерін десе ерінің, өзіңнің табиғи сұлулығың сондай керемет. Ақыл ойыңда, бойыңда, барлығына сәйкес та. Бірақ неге ерніңді жасатып, оны екінші жаңа келген кезде бір түрлі бір көз ерсі көрінеді, расын айтқан кезде. Бұл өзіңнің бір өз-өзіңе деген бір сенімсіздігің ба? Бұны түсінбедім. Бірақ өзіңнің табиғи сұлулығың да әдемі ғой, не үшін оны жасатып жүрсің?
өзіме бір сенімділік жағына ешқашан проблема болмапты. Самооценкам Аллаға шүкір жақсы. Одан ешқашан қиналмағанмын. Жасатқым келді, жасаттым. Данияр қарсы емес. Сен мен алайын деп атқан жоқсың ғой, Данияр ғой. Жо, дұрыс қой, бірақтан да қазір енді саған мамай, екі қыздың барлығы пластиковый осындай ерінін жасатып алады, басқасын жасатып алады, түсінбеймін де. Саған ерсі да ол, саған намайды. Данияр ұнайды. Енді ағырке қайтесің, бет ауызы сүрілмеген қызды ала алмай отыр ғой бұл жігіт енді. Бұл жерде саған ешқандай сетін ештеңе жоқ деп ойлаймын. Рахмет. Жалпы ерін сілкенде тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Өз басым менде де ерінім сілтілген. Иә, жалпы жігіттерге мен айтар сұрағым, сіздер үнемі қозғайтын бұл тақырыпты жігіттер. Бізге ұнамайды, анамына. Онда сіздер де денелеріңізді качамерді, денелеріңізге жаттығуға бармаңыздар. Мұсқыл керек не сіздерге? Сенімсіздер ме өздеріңізге әлде? Жоқ, осы жерде. Сіздер қалай табиғи туылдыңыздар? Қара, Данияр, қалай табиғи туылды? Солай жетсін болды. Неге сендер спортқа барасыңдар? Денсаулығыңды жөндегің келеді. Неге сен кубик-кубик болып жүргің келеді? Ол да бір табиғатқа қарсы дүние ғой, қарап тұрсың. Табиғи. Қойшы. Сендер де өздеріңе сенімді болып жүру үшін, сендер де өздеріңе сенімді болып, Ерлан, микрофон сөйлеуді қойш, өздеріңе сенімді болу үшін сендер спортқа барып, кішкене жігіт қыздар бізге қарасын деген мақсатта барасыңдар ғой. Қарасы ол табиғи деп тұрсың ғой, ал бұл жерде табиғи емес туралы әңгіме айтып отыр. Мысалы маған да ұнап тұрған жоқ ерні, бір түйенің ерні сияқты. Сен неге қолдап тұрған білем, өткен сенде ернің білімше түйенің ерні сияқты. Жоқ, негізі бай ғой. Түйе емес, түйе емес, үйрек деп айт, үйрек деп айт. Жоқ, түйе. Мынандай, алдын бір оқығам, Арабияда түйелердің, айтайыншы, алдын бір жерде оқып қалдым, Арабияда түйелердің сұлулық сәні болды да, и 40 түйе өте алмай қалды, өткен олар ерне ботекс жасатыпты. Әдемі көріну үшін, сондай ақпарат оқыдым. Мысалы сендер қазір соған ұқсап отырсыңдар. Сен Данияр өтіріктен иә деп өтірік айтып отырсың, көрініп тұр ол. Жоқ, сен өйтіп неге қыздар осы бар затты, мысалы жараспайды өздеріңе, жасап аласыңдар да табиғи затты өзгертуге тырысасыңдар. Егер де ол жерде бір ақаулық болып, бір панужде ауыстыру керек, или панужде істеу керек болса, түсінеміз оны, иә істеу керек, бірақ сау затты неғып өзгертесіңдер? Сен өзің сондай қызды ала бер. Былай ғой, негізі былай айтайықшы, мұсылман жағынан иә негізі ол зиян да, ал вообще нетілмеген статус жасатуға болмайды, рұқсат етілмеген. Ер адамға болсын, даже ер адам шашын бояуға, допустим да, мен поэтому мысалы шашым қара болғанымен да, ақ шаштар бар, мен боямаймын да, өйткені ол сәйкес келмейді да, жасауға болмайды, крастеуге болмайды. Енді әйел адамдардың қазір заманы өзгеріп жатыр негізінде. Ол енді жасатады, мен оған қазір жасама деп қалай айтамын мен оған қазір. Мысалы мен әйелім емес ол, по сути да, по факту. Пока. Сен осы жерде мен Трамп Данияр деген жігіт сен ғой. Қарашы, айтып отырсың ғой, бұл ағырке мына сөзді естідің ба? Жасаттым келді, просто жасаттым, все дейді. Сен өзің жалпы ағыркеге бір нәрсе айтып, ей, болмайды деп айта аласың ба? Или ағырке жасатқысы келеді, жасай берсін, мен өз өміріммен жүре беремін, ол өз өмірімен, бірақ бірге тұрамыз деген сияқты ма? Жоқ, олай емес. Мен айтқан болатынмын, мен уже айтқан болатынмын оны уже. Жоқ, мен сұрақ қойыншы, жаңа Даниярға жеке өзіне әйеліңіз болсын болмасын сұрап өткенде жасанды істеткен ұнайды ма или табиғи ұнай ма дегенде сізге мен қарсы емеспін дедіңіз. Қарсы емеспін. Одан кейін тұрдыңыз да қазір менің әйелім емес қой, енді айта алмаймын ғой деген сияқты айтып отырсыз. Знаешь, сіз негізі қарсысыз. Жоқ, негізі былай ғой, сенде что то неліктен. Жоқ, жалпы сіз ерін ісілткенге, көз қас істеткенге қалай қарайсыз, ойыңыз қандай шынайы? Ағырке қатысы жоқ былайынша өмірде. Негізі былай қарағанда ағырке бірінші болып тұр ғой получается осындай моментте. Дұрыс, именно мен до этого мен сөйлесіген қыздар нелерін бәрі ол өздерінікі болатын, жасалмаған. Маған енді бірінші рет болғаннан кейін мен енді қалай айтамын, мысалы мен айттым кеше, сразу айттым оған, типа жасатқансың ба деп. Ол айтты, иә жасаттым деді. Енді факт в том, что уже жасалынды ғой по-любому уже. Жоқ, рұқсат сұрамай жасай береді да, кейін болашақта да ше. Жоқ, болашаққа дейін, брат, это никто еще книгу не прочитывал. Никто книгу не прочитывал еще. Болашаққа күмән бар, сен алдында айттың, екі айда үйленуім мүмкін, жаза той болады деп, сенің аузыңнан шықты. Мен үйленемін деп тұрған жоқпын, брат. Мен ағарке үшін тұрамын деп, сенің аузыңнан шықты. Иә. Енді сен қашып отырсың. Мен қашатқан емеспін деп. Мысалы, почему говорю так, да, то что книга не прочитана деп тұрмын, потому что мен үйленуге әлі де дайынмын. По факту, да? Но сен айтқан, үйленгеннен кейін ары қарай да сөйтіп жасай береді деген әңгіме болмайды. Соны айтып отырмын мен саған. Сен соны ағыркеден сұрасай. Мен ағыркені сұрап саған баяғыда уже. Дәке, саған мынандай сұрақ енді. Жалпы, иә, ерін ғой. Мысалы, әйелін немесе жұбын басқа жерлерін үлкейтіп жатса, көзқарасың қандай? Жоқ, үлкенмейді. Жоқ, бар ғой сондай енді жағдай. Ерінен басталады соның бәрі. Ерінен басталады, асты жаққа түседі, ортамен аяқтайды, сосын полностью накачанный бір қыз шығады болады.
ондай болмайды негізінде. Жоқ, мен ойымша қыздар осылай ойыншықтан бастайды, ойыншық ол ерінді үлкейту. Сосын ары қарай фанатизммен кетеді ары қарай. Сен қарсысың, е? Ау? Сен қарсысың. Мен қарсымын, е. Енді Мариямға, Мариямда үлкейтті ғой ерінін. Ол мәселеде енді мен таңдауым болып тұр ғой. Мен ол кезде болған жоқпын мен басында. Бірақ та қазіргі дәл сәтте айттым, тағы да бір жерінде үлкейтсең, салам алейкум болады дедім. Ол бірақ мысалға қара, ерінді үлкейткенмен бір укол жасайсың, оны қайттан қалпына келтіруге болады. Мысалға саған ұнамаса, ұсыныс лақтырсаң болады ғой. Мүмкін өзіңнің табиғи еріңе қайтарсың. Оны мен жаңа сізден ғана біліп отырмын. Оны қайтан қайтаруға бола ма ерін? Бір ғана укол болды. Бүкіл филлерін кәдімгідей рассасывать етіп тастады. Иә, о, все. Онда келесі кезде Мариямды қайтадан көресіңдер. Бірақ Мариямды қазіргі қараш мысалға. Сен Мариямды осы күйінше таңдадың, иә, сол ерінмен. Және Мариямға да ол еріні ұнайды. Енді сен оны таңдауын таңдап алып не үшін өзгертесің? Жоқ, қараңыз, ерінді айтып отырмын ғой, мен басында болған жоқпын. Басында мен ара қатынаста Мариямен болсам, мен түбегейлі қарсымын ондай нәрсеге. Мен айтшы, ол мәселе ода емес, ерін емес те, ол табиғи, Алла Тағала бізді қалай жаратты, біз қалай келдік, солай қайту керекпіз. Сол ғой мәселе болып тұр. Енді бұл ерін мәңгі емес қой, ол 3-4 айда кетіп қалатын нәрсе. Осы мәселе осыда ғой, сендер бір инені қайта-қайта өзің зиян жасаусың емес, бір жерін емдеу үшін салсаңдар жөн болар негізі. Тесе берме әр жерлерді. Негізі оны бір істегеннен кейін кейін қайтып кетеді деген өтірікте тоқтай алмайды адам деген. Мысалға сенің ерінің қайтатын болса, сен оны тағы да істеткің келіп тұрады. Өйткені сен айнаға қарап, сол үлкен ерінді көріп үйреніп қалғансың. Ол кішірейіп қайтып орнына келсе, кәдімгідей көңілің толмай жүреді. Мысалға Мариямның кезінде жағдайында да сондай сияқты, Данияр. Мысалы болашақта ол істегісі келеді оны. Сен сонда оған жоқ деп тоқтау қоясың ба? Тағы да үлкейтейін деп жатыр ма Мариям? Жоқ. Мысалға ол қайтады қайттан қалпына. Сосын ол қайттан оны істегісі келеді. Осы мен түбегейлі қарсы боламын дәл сол сәтте. Жоқ, негізі қайтқан кезде де Камихан мысалы бүкілі бірден бір сарынмен қайтпайды ғой. Бір жер кетіп қалады. Содан кейін оны қайттан анамен сәйкестендірем дейсің, қайттан істейсің. Негізі тоқтай алмай қалатын сияқты. Бір істеткен адам дальше, иә, бір жағы мысалы үстіңгі жақ кетіп қалса, уж соны толықтыру үшін қайттан салады деген сияқты. Негізі мен өз басым қарсымын. Жоқ, не болса да, табиғи болған дұрыс. Мен сөзімді аяқтай кетейінші, Арайлым ханым, өтініш. Мен айтатын андай түбесі сөздің, қыздар өз-өздерін жақсы көріндерші, қандай барсыңдар. Чисто табиғи өз-өздеріңді өзгертіңдерші спортпен. Жақсы тамақ ішіп, сонда керемет боласыздар. Сен қандай, даже без этих губ ағыркеті, Даниару нравишься, вот это хочу сказать, он тебя любит за это, не надо себя менять, понимаешь? Мен Даниаруға қайтадан ұнау үшін жасаған. Жоқ, мәселе мен саған ғана айтып отырған жоқ, осы әлемдегі бәрі қыздарға айтып отырмын, қазақ қыздарына айтып отырмын. Өзгерсеңдер, табиғи өзгеріңдер дегенге отырмын. Ең қызығы, жігіттер былай айтады да, маған андай ісірткен қыздар ұнамайды, жасанды қыздар ұнамайды дейді, өздеріне сондай қыздарды өздері тауып алады негізі. Сондай қыздарға қарайды, сондай қыздарға андай рахаттанып, андай. Жоқ, кім айтты? Айгерім, сен осы жерде қателесесің. Жігіттердің бәрі, мысалы, бес саусақ бірдей емес. Мен мысалға сонда жасалған, жаңа басқа жер бар, еріні бар деген сияқты нәрсеге мен вообще қызықпаймын. Ойбай, Ерлан! Қой, Ерлан, қазір өтіп бұл кетті ма жер? Ерін кетті ма жер? Ерлан ағай, давайте, не вредите, Ерлан ағай, өтірік айтпаңыз. Сізге құндыз ұнады ғой. Мен жауабым бар бұл. Ұнады ғой құндыз. Тұра тұрсай. Ұнады ғой? Жаңа мысалы құндыз жаңа ағыркенің ерін туралы айтып жатыр ғой. Мен сол кезде сен де жасатып алмайсың ба дедім да, мен микрофонсыз сөйтсе маған қарап, мен уже жасатып алғанмын дейді. Оказывается, я не знала об этом. Ну вот, видите, вы даже білмейсіз, но все равно сондай әдемі ерінге қызығасыз сіз. Өлі, сен қайдан білесің мен кімнің құндыздың еріне қызыққанымды? Онда қай жерде қызық не бар? Оны биологтар біледі негізі. Жоқ, енді былай енді қайтсам болады жаңағыдай пысықтық жағы. Қараңдаршы, негізі қыздар, жігіттер, неге мысалы қыздар ерінді, нақты ерінді, иә, қасты, көзін үлкейтіп, ернін үлкейтіп, жаңағы кеудесін үлкейтуге мысалы құштар? Бұның бәрінің ғылыми негіздемелері бар. Өйткені ер азамат әйел затын кездестірген кезде бірінші көзі биологиялық тұрғыдан сол тұстарына түседі. Еріні үлкен болса, демек денсаулығы мықты деген сөз деген сияқты жаңағы сараптама бар. Сен оны бей саналы түрде жасайсың. Және ғашық болу негізі иістен дейді. Яғни бір-бірлеріңнің иістерің ұнаса, содан кейін барып қана
ғашық болу мәселесі пайда болады деген сияқты, бұл ғылыми зерттеулердің нәтижесі. Бірақ қазір мысалы, сонда мен ойлап отырмын да, Данияр сияқты, Нұрлан сияқты, ел болашағын ойлайтын, Қазақстанда бұрын соңды болмаған мынау болсын, біз ел қатарлы мынау болайық, содан кейін мынаны алып керек те, мынаны дамытайық, шаруашылық шығарайық, бүкіл әлемдік қазақстандық продукциямен тасып тастайық дегеннің орнына сонда әйелдеріңнің еріндерін бақылап отырасыңдар ма сонда? Мен соны түсінбеймін. Бұл жерде мысалы әйел баласы ерден жасатты. Неге? Неге? Біріншіден өзіне бір назар аударту мәселесі бұл. Демек сенің тарапынан бір назар жетіспей жатыр ма? Демек міндетті түрде келіп болды, сен бала тыныш отыр, мен саған мына жерде шектеу қойып тастаймын деген сөз емес қой. Егер сенің әйелің сенің көзіңнен әлемдегі ең сұлу сосын өзін өзгертеді. Демек жігіттердің көзқарасын басқа зат қабылдап алып, өз-өзіне сенімсіз болып, үстіп өз-өзін өзгертеді, өз өмірін өз құртады. Бірақ мысалы қарашы мұны, сен сияқты жігіттер. Мысалы қарашы, Данияр қазір күшті, тәжірибелі қатысушы, пікірін де керемет жеткізіп жатыр. Давайте Даниярдың бірінші осы студияға келіп, бірінші үміткер қабылдағанын еске түсірейік. Шымылдық жабық Даниярдың алғашқы жоба тарихындағы сұрағы қандай болды? Біреудің есінде бар ма? Ерні жуан ба, иә? Ерні жуан ба деген сұрақ болды, керемет. Иә. Жуан ба, жіңішке ме? Бірақ та жуан деген сұрақ ол не ботокс болса? Жоқ, тұра тұр. Өйткені осы сәтте біз жүргізуші болғаннан кейін оны өте үнемі бақыладық. Жіңішке болса ше деген сияқты сұрақ, нақтылайтын сұрақ кетті. Жіңішке болса жуандатып аламыз деген жауап болды сенің тарапыңнан. Жіңішке болса жуандатып аламыз. Иә, нақты сенің. Мына жерде шымылдық жауап отаға. Қара, мына жерде шымылдық жауап тұрды. Еріңіз жуан ба деген сұрақ бәрі аң-таң, сонда сен не қызды еріңге байланысты. Ал еріңіз жіңішке болса ше де, жуандатып аламыз ғой, онда тұрған ештеңе жоқ. Дәл солай болса қазір талабым өзгерді десе. Данияр айтпақшы, Шакер мырза, сіз дұрыс айтып отырсыз жаңа. Сіздің пікіріңіз өте мүлдем бәрі дұрыс. Бірақ та мен жаңа қалай айтып отырмын. Табиғи қыз ұнай ма маған? Иә, ұнайды. Бірақ та Мариям ерінін жасат қойды уже. Мен ол жерде болған жоқ, мен өзгерте алмаймын. Ол дәл сол сәтте Қазақстандағы бренді айналайын. Данияр, бір болайық, қалаулым жобасын қараған көрермендердің 99% ерін деген кезде бірден Мәриямды еске алады. Және ол туа біткен дүние емес. Мәриям мына жерде ерінің ісіткені, білмеймін енді, Қазақстандағы мүмкін маңыздылығы және талқылануы бойынша нөмір екінші тақырып болған шығар. Және сен дәл сол қызды таңдап отырсың да, маған табиғилығы ұнайды дейсің. Қайтадан дұрыс айтып отырсыз Шахкер мырза, бірақ та ойымды аяқтап тыңдашы, пожалуйста. Жаңа міне айтып отырсыз, табиғи ұнай ма маған? Иә, ұнайды. Пластика отауға қарсымын ба? Қарсымын. Бірақ та Мариямен танысқанда уже ерін жасап қойған. Болашақта Япония, я понимаю это, но суть-то в этом. Я же мен оның ерінін жақсы көріп таңдаған жоқпын ғой, дұрыс па? Ерінге қарсымын мен вообще болашақта. Мысалы, болашақта Мариям маған осыны жасатам деген айтпадың. Давай мен сенімен танысқым келіп жүр, еріңді алып таста деген жоқсың ғой сен. Деген жоқпын. Болды. Демек ұнайды саған. Болашақта мен айтып тұрмын, оған қарсымын. Ертең Мариям маған айтса, мына жерімді үлкейтейін, мына жерімді, мен қарсымын. Ну ладно, нелогично, я понимаю, я вначале же не был, когда она губы делала, я это хочу объяснить. Қараш, Данияр, мысалға Мариямның еріні жіңішке ғой. Табиғи еріні Мариямның жіңішке ерін. Ертең мысалға сен оған рұқсат бермейсің филлер салдыруға. Сосын еріні біртіндеп жіңішкеріп кетеді, сосын ұнамай қалып жүрмей ма қыз әйтеуір саған? Жіңішке болып кетеді ма? Жіңішке болып кетеді ол, міндетті түрде ол. Жоқ, жіңішке болған мен өзім қалап жүрмін, Камила ханым. Ал? Жіңішке болған өзім қалап жүрмін. Табиғи ерінің қайтадан орнына келсін деп өзім қалап жүрмін соны, шын айтсам. Жарайды енді, әрқайсысының өзінің талғамы ғой, бірақ мен мына жерде мысалы қарап отырғаным, иә, біз мен жаңа ғана эфир басталғалы бері мысалы әзілдеп отырмын, иә, ерініңді ара тістеп апты ғой деген сияқты дүниелермен. Бірақ енді әр адамның өзінің жеке гигиеналық ортасы болады, иә. Саған мысалы Нұрлан ешкім келіп тісіңді қандай жаңағы щеткамен тазалайсың деп айтпайды ғой, иә. Саған мысалы біреу келіп сен қандай жалпы не пенамен қырнасың деп айтпайды. Әр адамның өзінің жеке бір бостандығы бар, өзінің денесіне деген. Оны тек қана санамен жеткізуге болады. Қасындағы жігіті махаббат арқылы ағыркеге жеткізу мүмкіндігіне ие. Ағырке, саған өзгерістердің қажеті жоқ. Ештеңені өзгертпей ақ қойшы, мен сені осындай қып ерекше жақсы көремін. Осы Алланың берген шиедей ерніңе тиіспеші өтініш десе тиіспейді. Бірақ әй, осыдан еріңе бірдеме жасағаныңды көрейін, басыңды алам десе ертең барып жасайды. Ол сондай ол әйел. Мен түшеткіме тазаласам, мен табиғилығым өзгермейді, мен дәл сол қалпында қаламын.
Бірақ ботекс жасаса өзгереді ол. Бірақ қараш, ол сен оған айтқанда қараш, мысалы Нұрлан, құдай ау, қалай түсіндіре алмай қойдым саған. Ағырке саған кім? Ағырке саған кім айтшы? Біз осы жерде отырмыз. Жоқ, ағырке саған кім? Ешкім? Жоқ, үйтіп қарайтын болсақ, әрине, ал енді қараш, ағыркенің еріні сенің өміріңе қалай әсер етіп отыр? Менің өмірім кейін осы қарап үлгі алатын қыздардың өмірін әсер етеді. Жоқ, Шақмырза. Ал енді қараш сонда, тұра тұрыңдар, жігіттер. Сонда мына жерде мысалы, давайте Инстаграмға кіріп, бәріміз карточкамызды салып, елден ақша сұрайық деген намысқа тимей үлгі болмайды да, ана қыздың ерін үлгі болып кетеді. Сыйлықтар. Жақмырза, сыйлықтар келіп отыр. Біз мәжбүрміз оған. Не үшін көз жүгіртіп отыр? Былай тұрмын. Жоқ, мына жерге сыйлықтар келді, біз мәжбүр емеспіз ғой. Бізге келет, бірақ аламыз. Нені? Мына жаққа сыйлықтар келет, көрермендер жібереді, біз сұрамаймыз. Өздері жібереді. Аламыз ғой біз онда. Мен оны айтқан жоқпын. Жоқ, сол сияқты карточка деп отырсыз ғой жаңа. Жоқ, Шақмырза, табиғи сұраған жоқ қой, бұл беріп отырсыз. Табиғи нәрсемен біз кәдімгі мындай нәрсеге не қылып отырық та, шатастырып отырық мәселе. Мақұл. Бұл ағыркеге мән бермей ақ қояйық. Бірақ бұған дейінгі нәрселер қайдан шықты? Қазіргі бұрынғы шетелден көретін нәрселеріміздің бәрі қазір Қазақстанда орын алып отыр. Мысалға, қазір өз жынысын өзгерту, басқа деген сияқты, иә? Ашық шашық киінуге көз рұқсат берді ме, ол нәрсе өрбіп кетті. Қыздың жанағы жігіттің қызға айналғанына көз қарасымыз кәдімгі қарап оттық па, дәл осылай жарайды деген сияқты, ол нәрсе белең алып қаншама нәрселер қазір үйреншік жағдайға айналды. Мысалға, ол саған айналған шығар, қаһарман. Маған айналған жоқ, бізге де айналған жоқ. Айтайын ба неге? Қазақстанымызда қазір қанша? Мен саған қазір мысалы қарапайым ғана мысал келтірейін. Сен қазір осы айтқан сөздерің арқылы сол идеологияны алып келген адамдарға жұмыс істеп жатсың, және олар сол үшін саған ақша төлеулері керек. Сен қазір осы масқара айтуға ауыз бармайтын ұятты дүниелерді дәріптеп жатсың. Неге? Қарсы болғандай сөйлеп дәріптеп жатсың. Ал мен оны мүлдем дәріптемеймін. Мен үшін олар жоқ. Мен үшін олар дүние жүзінде, табиғатта да жоқ. Мен оған көңілде аударғым келмейді. Менің білетін Қазақстанымда мен ондайларға қарамайым, айналайын, қаһарман. Жынысын алыстырып жатқан жігіттер бар ма? Шашын өсіріп қызға ұқсағысы келіп жатқан жігіттер бар ма? Менің алаңымда ол талқыланбайды, өйткені мен үшін олар жоқ, ол қызықсыз маған. Және мысалы қараш, оны дәріптеудің қандай нұсқасы бар? Геббельсті үнемі айтамын саған. Құбыжықтай дүниені әуелі талқылау үшін қарсы болу керек. Содан кейін қарсы бола тұра керемет талант, бірақ қызға ұқсайды екен, кешіруге болады ғой деу керек. Содан кейін оның саны көбейеді. Сен бірінші қадамын жасап жатсың қазір, қаһарман. Ал біз бұнда түбегейлі жоқ, ондай дүние жоқ деп жауап тастап жатырмыз. Ал енді айтыңдаршы жігіттер, ағыркенің қасында жігіті отыр. Күшті, ұнайды. Маған қыз ұнайды, мен оған үйленгім келеді дейді. Бірақ Нұрлан мен қаһарман ерніне наразы екен. Енді Данияр сол үшін ағыркені ұрып, немесе мына жерден студиядан шығып кету керек пе? Дәріптеп отырсақ, осы жерде бостандығы бар, соны дәріптеп отырмыз. Жарнамадан кейін көреміз не болатынын. Алыстамаңыз. Сол баяғы косметологиялық тақырып болып жатыр ғой. Енді әйел адамы сондай эстетикаға талпынамыз жалпы. Біреуге берілген шығар үлкен ерін, біреулерге берілмеген, сұлуланғысы келеді. Мен соны түсінбеймін. Біз қазір сонымен күресейік деген сияқты ұранға шақырып отыр ғой жігіттер. Мынандай статистика айтайын ба жігіттер? Сұлулық салондары мен косметологиялық салондардың жалпы саны бойынша Алматы қаласы мысалы Париж қаласына қарағанда олардың саны 10 есе көп, білесіңдер ме? Мысалы Париж сән үлгісінің отаны дейді, иә? Столица моды. Яғни бір сөзбен айтқанда Парижде бүкіл жаңағы сәнге байланысты киімде, косметологияда бәрі, сән салонында бәрі сонда болу керек. Мен қазір бір қызық айтайын. Қазақстандық мамандар әлемге барып үйретіп отыр оны қалай жасау керектігін. Демек бізде сұраныс өте көп деген сөз. Ал енді қаһарман қарсы, Бексұлтан қарсы, Кенже қарсы, барлықтарың мына жерде экран алдында қарсы екенсіңдер. Онда соншалықты сұраныс қайдан шықты айтыңыз? Қайдан шықты осы? Мен ойымша осы Алматы қаласын ғана алатын болсақ, шынымен де мешіттен қарағанда осы косметология саласы көпте шығар. Өйткені жігіттер, сіздер қыздардың иманына қарамайсыздар. Иманына қарасаңыздар мешітке асығатын едік. Түріне қарағандықтан косметологияға асығамыз, Шақмырза, мен ойымша. Болды. Сендер үлгіні өздеріңнен бастаңдар, Нұрлан. Түрге қарамайсыңдар ма, разве?
қарамайсың ба түріне, сол себепті кейбір қыздар өз өздеріне жаңағы ернін сала ма, мұрын сүрте ма, ол жаңағы жігіттің көңілінен шығу үшін жасайды кейбірлері. Ал кейбірлеріне солай там комфортно деп айтқым келіп отыр. Болды. Қай жігіттің көңілінен шығу? Иә, мен айтайыншы, және де Европа. Бұл инородное тело, да, бұл мысалы медицина тілімен алатын болсақ, инородное тело ол іріңдеп кетуі мүмкін кейін ернің. Ерлан бір үміткер қабылдады. Топ тұмпақ әп-әдемі қызды. Сол кезде Нұрлан шымылдық ашылған кезде Нұрлан түрі қандай болды? Ерланның түрі қандай болды сол кезде? Ең қызығы тағы да бір зат айтайын ба? Мына жерде Алланың жаратқан денесіне қарсы шығып жатқан қаһарман өзіңсің ғой, толық қыздарды қабылдамаймын ойбай деген. Енді ол да табиғилық қой. Ертең мысалы қараңдар, пластикалық отаның нөмір бірінші түрі ол майды алып тастау, липосакция. Яғни Даниярдың фантазиясы бойынша тек қана кеудені өсіру олай емес. Пластикалық операция деген ол кәдімгі жылыдықты жартысына кесіп, жартысын ғана, жартысын толтырып, жартысын ғана тамақ қорытылатындай қылып, артық майларды липосакция арқылы сорып алу. Бұл пластикалық отаның нөмір бірінші сұранысқа ие түрі. Ал енді қаһарманның толық қыздарды қабылдамаймын, қарағым келеді, жиіркенем деген сөздерінен кейін ол қыздар қалай бармайды ол операцияға? Тағы да бұрмалап кішкене айтып жүруге де болмайды әрине. Мен былай айтқан жоқпын. Жалпы толық қыздар ол операция жасау емес, басқа жолдары бар, иә? Физкультурамен, спортпен шұғылдансын, жаңағыдай тамақтан арылсын деген сияқты жолдар бар. Ерландада тура сондай жағдай болған. Мысалы қараңдар, қаһарман кішкене кітап оқыңдаршы, мына инородное тело деген болды ғой, иә? Медициналық кітапты оқы. Қыздың ағзасы 100 килограммнан асқаннан кейін оны қанша жерден спортпен, дұрыс тамақтанумен түзеуге тырыссаңда дегенменен түбінде операция жасау керек болады. Айтайын ба неге? Өйткені мына тері ол созылады. Сен арықтаған кезде ол денең арықтайды да, бірақ терің сол қалпы қалады. Содан кейін ол салбырап бастайды. Арықтаған қыз міндетті түрде артық теріні кесіп тастауға мәжбүр болады. Ол да пластикалық отаның түрі. Ол мәжбүрлі түрде ол. Жоқ, мәжбүрлі түрде. Қараңыздар, енді онсыз да өмір сүруге болады. Салбыраған терімен. Бірақ эстетикалық жағынан ол әдемі көрінбегендіктен оны пластикалық ота түріне жалғыз. Мысалы, инородное тело деп медицинский терминмен айтып отсың ғой. Отаның екі түрі бар. Өмірге өте қажетті ота, яғни жасамаса өліп қалатын. Немесе қажетсіз, яғни жасамаса да болады, өмір сүреді, өміріне ешқандай әсер етпейді, бірақ эстетикалық тұрғыдан адамның психологиясына әсер етеді. Вот сондай отаны пластикалық деп атайды. Ол қанжы деп сен айтшы, Данияр. Сау, осы теманы жауға керек. Былайда негізі әрлеріңізге рахмет, ондай пікірлеріңізге. Мысалы, мен оны білген жоқпын жасаған. Сондықтан енді ол ондай нәрсені жасамайды деп ойлаймын, өйткені өзінен сұрасақ, мысалы, жасатасың ба енді? Жасатады ау. Менің ойымша әлі жасатады. Мен оны ол үшін қызыққан жоқ, мысалы, да? Мысалы, мен ағыркен өзіне кеп тұрмын, мысалы, адам ретінде кеп тұрмын. Мысалы, ондай емес, там, допустим, да, бір жеріне қызығып, там, ана жеріне қарап. Осыны қапшағайда талқыладыңыздар ма? Жоқ. Ол кезде жасаған жоқ. Ол кезде жасаған жоқсыздар. Онда не талқыладыңыз? Әуелі бір видеосын көріп алайық, содан кейін айтып бересіз ба? Сори. Ағырке, мен саған келдім. Сені таңдап келдім, қандай екенінді. Енді қазір де танысып атырмыз. Где-то 30-40%-ға таңды өлейм. Сондықтан, ары қарайда таңым келеді сені. Мен жұп болуға дайынсың ба?
редко видимся с тобой, в сердце всегда. Ты со мной, пусть говорят, что не судьба нам быть вдвоем, люди твердят об одном, об одном, но это ты, это я, и никого не надо нам, все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Я это ты, ты это я, и никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной басынан кезекті жұбы Данияр және Ақерке, қошеметтеріңіз. Я деген жауап алдық қой, я дедің қой, тағы да бір қошеметсеп қояйық енді. Жұптар әдетте орындықтарын бір-бірлеріне жақындастырып қоюшы еді, енді өздеріңіз біліңіздер. Шарт жоқ, қалай ыңғайлы солай жасаңыздар. Әдемі, әдемі. Ал, Ақерке мүлдем күтпеген сияқтысың ғой? Неге? Білмеймін. Жоқ, әлде ернімді сырдым, енді менен бас тартады деп қорқтың ба? Жоқ, ондай нәрседен қорқпаймын. Ондайдан қорқпаймын дейсің ғой? Қорқпаймын. Енді жасату керек болып жаса, жасататын шығармын енді. Бір отношение, махаббат деген оған келіп тірелмейді деп ойлаймын. Главное, адам ретінде жақсы көрсе болды ғой. Бірақ айтты, я кішкене ерінге қарсы. Білмеймін, мен қазанда толқып кетті бар деген. Толқып кетті ба? Бұдан күткен жоқ, мен білген жоқ. Кішкене намекпен айтып қойса, может, әдем көйлек киіп дайындалып кетті. Енді тосын сый сол үшін жасалады ғой енді негізі. Сен күтпеу үшін, күтпеген жерден жақсы жаңалықпен бөлісу үшін. Данияр өзі жалпы тосын сый деп алды, бірақ өзі қобалжығанын көрсең мына жерде. Дір-дір қалыс-қалыс. Негізі бұл Қапшағайға бару планын бірге қарастырған едік, және ол жоспарда ой-бой талай дүниелер болу керек. Еді, жаңағы, кем дегенде, жаңағы, өзеннің көлдің жағасында бір тамақтану деген бір не бар еді ғой сіздерде? Видеоға түсіру, содан кейін ол орындықты мына жаққа алып шығу, болмай қалды ма? Болмай қалды. Болмай қалды. Жарайды, енді үйленуге ұсынысқа да бірдеме қалу керек дейсің ғой. Жарайды, ендеше, Ақерке, сен я деген жауабың жеті рет түлшеп, бір рет кескен жауабын ғой, дұрыстап, саралап. Сен бұл жауада бірінші рет жұп болады. Негізі мен күткен жоқпын. Өйткені соңғы уақыттары ара қатынасымыз түсініксіз болып кетті ғой. Сол себепті негізі барлығын бір сөйлесіп, барлығын бір жолға түсіріп, шешіп аламыз ба деп ойлап жүргенмін негізі. Енді кездесулеріміз енді басталып жатыр ғой. Уақыт кішкене маған жетпей жатыр бұл жақтан деп білмеймін, әлі талқылайтын нәрселеріміз бар сияқты еді. Соған өзім асыққан жоқпын, өйткені енді жұп, бүкіл елдің алдында жұп болғаннан кейін оның жауапкершілігі бар. Бет алды өзімен өзім енді ештеңе жасамайсың, ақылдасасың деген сияқты. Және бір жұп болу керек екен, ол статусты осы жерден алып кету керек екен, жоба бітіп жатыр ғой деп оған да асыққым келген жоқ. Енді бірақ бүгінгі күнге беріп тұр екен, өкінбеймін, я, жауабым, я. Керемет, жауабын ойланып берген екен, ол қуанды. Данияр, Ақерке, менің бір байқағаным осы сендердің ошақта таныстықтарын басталғалы бері бір ғана тенденцияны байқап отырым. Бүгінде ол тенденция жалғасты. Үшінші адамдар, сырттағы адамдар, барлығы сендердің жеке әлемдеріңе, ара қатынастарыңа өз үлесін, өз ықпалын тигізуге тырысады. Мысалы, бес қайнаса сорпасы қосылмайтын Нұрланға дейін жалпы Ақерке мен Даниярдың ара қатынасына өзінің бір корректировкасын енгізгісі келіп тұрады. Ондай ниетті адамдардың саны өте көп болады болашақта.
ол танымайтын Нұрлан сияқты адам болуы мүмкін. Ол кішкене жақынырақ танитын Данияр сияқты адам болуы мүмкін. Ол сенің ата-анаң, туған-туыстарың болуы мүмкін. Бірақ менің ойымша, нәтижеге жетем десеңдер, қашан да соңғы шебін өздеріңе сақтап қалыңдар. Өздеріңнің бір әлемдерің болу керек. Кез келген дүниені үкім шығарып, мәжбүрлеп, істесең де істейсің, істемесең де істейсің, мен айттым деп емес, кәдімгі ақылмен жеткізуге тырысаң, менің ойымша, енді адам баласы ғой ол да, әйел болғанмен адам ғой, е? Оның кәдімгі ойлау қабілеті бар, миы бар дегендей, білім алады, мектепте оқиды, жазу сызу біледі, демек, ойланып біледі деген сөз, демек, оған ақылмен түсіндіруге болады деген сөз. Әйтпесе мен соң кездер қорқып жүрмін, бір қыздарға шарт қойғыш болып кеттік. Мынаны істемесең, онда дегенді айтпаймыз. Онда ұруымыз керек пе, соғуымыз керек пе, не істеуіміз керек пе? Жарайды, қазір екеуін шығарып салайық, содан кейін ары қарай жалғастырамыз.